Аққолыда өткен аудандық мәслихаттың сессиясында облыс әкімі Болат Бақауов су жаңа әкімді таныстырды. Депутаттар үміткердің кандидатурасын бірауыздан мақұлдады. Өз кезегінде аймақ басшысы жаңадан тағайындалған әкімге бірқатар тапсырмалар беріп, міндеттер жүктеді. Наряду со стратегическими задачами есть еще текущие вопросы. Стратегиялық бағдарламалардан басқа жеті назарда ұстайтын күн тәртібінде тұрған өзге де мәселелер бар. Жылыту маусымын өзіңіздің жеке бақылауыңызда ұстаңыз. Қысқы уақытта әлеуметтік мекемелер мен коммуналдық кәсіпорындардың тұрақты жұмыс атқаруын қамтамасыз ету қажет. Мемлекеттік сатып алулар жүргізу процесінің сапасын жақсарту, бюджет қаражатын тиімді пайдалану, жекешелендіру мен оңтайландыру жұмыстарының барлығын өз бақылауыңызға алыңыз. Аққулы ауданы ауыл шаруашылық өнімдері мен көкөніс дақылдарын өндірумен ғана емес, туризм бағытында да тартымды өңір. Осы аудан арқылы Елорда мен Семей қаласын байланыстыратын үлкен күре жол бар. Өткен жылы туристерге қолайлы жағдай жасау үшін электр желілері тартылды. Осы ретте Болат Бақауов аудан бойынша туризмді дамыту жоспарын құрастырып, туристік кластер құру кәсібін белсендіруді тапсырды. Абзал Балғабай 1974 жылы дүниеге келген, екі жоғары білімі бар, коммерциялық және билік құрылымдарда көп жылдар жұмыс істеді. 2014 жылдың қазан айынан қазіргі уақытқа дейін Тереңкөл ауданы әкімінің орынбасары қызметін атқарған. Есенбек Санатұлы, Ертіс ақпарат.